Мәншүк Мәметов атындағы Ақтөбе жоғары медициналық колледжінде облыстық мейірбикелер байқауы өтті. Ақ халаттылар әртүрлі шұғыл жағдайларда, атап айтқанда жүрек талмасы, анафилактикалық шок кезінде көмек көрсету және жарақатты тану бойынша практикалық дағдыларын көрсетті. Байқауға облыстық және аудандық медициналық мекемелерден 18 медбике қатысты. Қатысушылардың дайындығын сарапшылар мен колледж оқытушылары бағалады. Ал жеңімпаздар 12 мамыры халықаралық медбикелер күнінде марапатталады. Жалпы өзімнің ортамда белсендімін, белсенді қатысушымын. Бірінші рет қатысуым, ішімдегі жоғарыдағы орта қоғамдағы адамдарымның атсалысуымен қатысып отырмын, белсенділігімен қатысып отырмын. Осы конкурста өзімді шыңдаймын деп сенемін. Сол себептен өзіме тәжірибе жинауға келіп отырмын.